Құрметті айналайының көрермендері, қайырлы күн, амансыздар ма? Амансыз ба, қымбат көрермен, эфирде әдеттегі өздеріңізбен бірге айналайын отбасы әлеуметтік жобасы. Ал бүгін күн сенбі. Бүгін сенбі, кешірісті. 27-сі біз бағдарламамызды бастап жатырмыз. Бүгін балалардың жазғы демалысын пайдалы өткізу жайлы айтатын боламыз. Я балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру қашанда маңызды мәселелердің бірі ата-аналар үшін бұл кезеңді балаларда ерекше ықыласпен күтеді асыға. Қашан я демалыс болады деп. Осы шақта ата-ананы баланың жазғы демалысын қалай ұйымдастырсам екен, уақытын тиімді өткізу үшін не істеймін, жұмыс істеп ақша тапқаны дұрыс па деген сұрақтар әбден мазалауы мүмкін. Ендеше экран алдына жақын жайғасыңыздар, бүгін соны бірге талқылаймыз. Тақырып төңірегінде сіздің де қосар ойыңыз болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыз. Байланыс телефонымыз экранның төменгі жағында көрсетілген, ал қазір кезек аңдатпада. Көпбалалы ата-ана жазғы демалысты қалай ұйымдастырды? Олар балаларын лагерге неге жібергісі келмейді? Гаджетсіз демалыс жобасы идея авторының мақсаты қандай? Балаларға ұлттық құндылықтар маңызын қалай ұғындырмақ? Әділбек Бекболат айтып береді. Робота техника әлемі баланың логикасын дамытып, инженерлік қабілетін ашады. Толығырақ Бекарыс Ермалы тарқатады. Сәлден соң білеміз. Алматы көрермен, біз бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Алдыменен мына бір видеоға назар салсақ дегенбіз. Жазғы демалысты қалай өткізгіңіз келеді деген сұрақты біз балалардың өздеріне қойып көрген болатынбыз. Олардың жауабын бірге тыңдайық. Жазғы демалыста не істегің келеді? Жазғы демалыстарда өз хоббиларыммен айналысқым келеді. Мен хоббиім ол бокс, кішкене жаттығулар жасап, өз денемді нығайтсам деген оймен жүрмін. Қалаған істегім келеді. Қол бос болған қалаймын. Ауылға барғым келеді, лагерге. Ойнайтын жерге, сосын кафеге. Басқа қалаларға барып, просто демалғым келеді. Либо на пикнике. Либо просто гуляю там по паркам. Спортпен алысқым келеді. Үйде жатып. Қыдырып бір жерге барып. Үйге сау оқығам. Қыдырып ойнағанға. Өз ойыммен демалғым келеді. Достарыммен көңіл көтеру. Негізі достарыммен қыдырғым келіп тұр. Келеді, болсын, отбасыммен бір жақтарға баруға. Бір басқа елге бару. Мен жалғызға демалысымды Астанада күшті өткіземін, ұнайды мына жер маған. Жақсы өткізгім келеді, достармен ойнап, әртүрлі жерлерге барып. Мен жазғы демалысты хан шатырда немесе басқа да қызық жерлерде өткізгім келеді. Мен тағы да жазғы лагерде болғым келеді. Отбасыммен бірге демалғым келеді, бармаған жерлерге барып қайтқым келеді. Міне көріп отсақ, оқушылардың, балалардың да ойлары алуан түрлі екен. Біреу спортпен айналысқым келеді деді, біреу жай демалғым келеді, біреу саяхаттағым келеді деді, біреу өз хоббиіммен айналысам дейді. Біреу ауылға барғысы келеді, біреу қалада жүргісі келеді, әртүрлі. Әркімнің қалауы қаратпасақ әртүрлі. Ал біздің студиямызға Бимариям Оралханова келіп отыр. Бимариям ханым бізде көп балалы ана, Астана қаласының тұрғыны. Бимариям, қош келдіңіз. Қанша балаңыз бар? 4 балам бар. 4 балаң, жастар нешеде? 11 жаста ұлым бар, одан кейін 3 қызым бар, 9 жаста, 3 жаста және 1 жарым жаста. Мектепке баратын 2 балаңыз бар? Иә, 2 бала мектепке барады. Қалай балдардың жазғы демалысын? Негізі бізде қашан жоспарлай бастайсыз? Алдымен жоспарлаймыз ғой біз. Иә, біз енді мамыр айында мектеп аяқталатын кезде бастаймыз, енді қайда барамыз деген сияқты. Мен негізі өз басым балаларды лагерге бермеймін. Лагерге бермейсіз? Бермеймін лагерге. Енді біз, мен ойымша өз түсінігім бойынша лагер деген ол негізі балалар бар ғой, қатар ата жесі қастарында тұратын, ауылда тұратын, туысы жоқ балаларға лагер болады деген сияқты. Ал мен балаларым енді ауылда өз нағашы ата жесіне бар. Олардың лагерлері ауыл дейсіз ғой. Иә, енді біз осы демалыс қалай бітті, біз бірден ауылға бардық нағашы ата жесіне. Сонда біз 2 апта бойы сонда болдық. Онда телефонды мүлдем өшіріп тастаймыз, телефон көрмейді. Кәдімгідей ауылдағы тіршілік қой, енді малға барады, өздері ойнайды, дала кіріп шығады, суға барады. Емін еркін асыр салып. Емін еркін, иә, ешкім оларға запрет жасамайды. Телевизор там қарағыларды келмейді, негізі уақыт жоқ, өйткені целый день далада. Негізі біз оларды үйге кіргізе алмаймыз ғой, түнде бірақ кіреді. Сонысымен олар тауықты қуайды, айтады, малға шық келеді. Қанша уақыт сіз болды или болады? 2 апта біз бірге болдық. Мен бірге барамын, бірақ мен өзім ол жерде қалдырмаймын балаларды. Өзіммен бірге барамыз, 2 апта жатамыз, өзіммен бірге алып қайтамын.
Солай біз уақытымызды сөйтіп өткіземіз негізі. А бірақ негізі үйде болған кезде балалар мен 2 апта жарайды. Ауылға бардық, тауық бақтық, мал бақтық, ойнадық, қыдырды. 2 апта өтті. Бірақ бізде әлі 2 жарым ай бар ғой, 3 ай. Жоқ, 2 ай қалды ғой, не? Уже 2 ай қалды ғой. 2 аптасы сумен өтті деймін. Жалпы қалған уақыттар қалған. Қалған уақыттарда енді қараңыз. Бізде қазіргі балалар еркін өсіп келе жатыр ғой. Олар не жақсы көреді? Олар еркіндікті жақсы көреді. Олар тәрден тұрады, таңға астанып жетіп бірден не істейді? Дала ашып кетеді, ойнайды, кіреді, телефондарын қарайды, әрі қарай даласы солай өмір сүріп жатыр ғой. Негізі мен ұлым каратеге барады. Сол каратеге аптасына 3 рет барады. Сол 3 рет сол жазда да барып жүреді ма? Жазда да барады, иә. Осы просто сауға барған кезде қазір бармайды. Енді қайтадан сол каратесіне барып жүреді, аптасына 3 рет. Қызым бізде модельный школаны бітірген болатын. Модельный школаға барды, екі блогер школына барған болатын. Қазір енді қызым биге барайын деп отыр. Биге үйірмелерге мен уақыт өткізіп жатыр, иә. Үйірмелерге міндетті түрде апарамыз. Биге жұмыс істейсіз ба? Жоқ, мен декреттемін. Өзіңіз декреттемін. Менде әлі екі кішкентайым бар ғой. Біреу 3 жаста, біреу 1,5 жаста. Иә, мен декреттемін. Ол қазір 40-нан шығып жұмыс ашып кетер еді ғой. Жоқ, мен әзірше жоқ. Балаларға өзіңіз? Балаларға өзім, иә. Төртеуіне де өзім қараймын. Өйткені жолдасым жұмыста, таңертең кешке дейін не істеймін енді? Мен қараймын, тамақтарын істеймін. Мен өзім блог жүргіземін ғой, ютубқа тамақ саламын. Оған да үлгеріп жатсыз, иә? Тамақ пісіремін, сосын оны ютубқа саламын, инстаграмға саламын. Монтажын өзіне білесіздер ғой, қанша уақыт кететінін. Соның барлығын өзім жасаймын. Арасында оларды да түсіріп қоямын, билетеміз, пранк түсіреміз, әйтеуір солай-солай балалармен бірге рецепт түсіреміз, сонысымен уақытымыз өтеді. Енді бізде үйімізге жақын саябақ бар, ботанический сад. Соған біз осыны көп барамыз, пикникке. Ол жақта рұқсат етілген ғой, иә. Біз тамағымызды, можна ужин емес, обед намызды салып аламыз да, барып кез келген жерге отырып камераға түсіріп болған тамақтарды камераға түсіргенбіз, иә. Ол да демалыс. Ол да демалыс. Негізі біздің балаларға біз қалай үйреттік? Біз не кішкентай кезде отбасылық құндылық дейді ғой, біз отбасымыз деп көп айтамыз, өздері де айтып отырады. Өте жақсы. Бірге жүруіміз керек. Иә, бірге жүр, бірге. Мысалы, мен енді айтайын, лагерьге не үшін бермейтінді. Негізі біз мектепте лагерьге барғанбыз. Мектеп лагері балаларға қызықсыз, өйткені 9 ай бойы мектепте итакта оқиды, білеше лагерьге қалғылары келмейді, кішкентай кезінде барған. Лагерь деген кезде бұрын біздің кезімізден бір тауға бару, қала сыртына шығу, басқа бір жерге бару. Бар шығар, енді айтып тұрмын ғой, біз отбасымызбен қатты лагерьге қызықпаймыз негізі. Не үшін қызықпайсыз, әлде қорқасыз ба? Қорқаныш, қорқатын болғанда жаңалықтардан естисің ғой, қазір инстаграм дамып кеткен ғой. Ана лагерьде осындай жағдай болды, мына лагерьде осындай жағдай болды дегеннен кейін бір қорқыныштар болады да, сосын айтып тұрмын ғой, біздің лагерьіміз біз үшін ауыл. Сондықтан біз ауылға часто барамыз, каждый мерекеде барамыз, демалыста барамыз, и қатты балаларды лагерьге барғысы келеді деп айтамын. Қаншалықты алыс ауылыңыз? Қарағанды облысы ғой, 3 сағат па, 2 сағат тұр ғой. Жақын жерде. Иә, жақын жер ғой, сосын біз ол лагерьге апта сайын бара беруге болады. Барамыз, сол айтып тұрған. Жалпы ауылға демалып келгеннен кейін балалардың бойынан бір өзгеріс байқайсыз ба шынымен де? Олар негізі 2 аптадан, 2-ші аптаның уже соңына қарай ізденеді. Қайтайық, қашан қайтамыз, папа қашан келеді, өйткені қаланың өмірін сағынады, ауладағы достарын сағынады. Иә, ауладағы достарын сағынады, телефондарын сағынады. Бірден уже келген кезде не істейді? Бірінші ауладағы достарына барып келеді, телефонға жүгіреді. Сол ғой негізі қазіргі балалардың қызығушылығы. Нақты ой, мен тез ауылда қалайыншы, немесе нақты астанада болайыншы деген жоқ. Астанада болғанда өздері айтады, ауылға қашан барамыз деп, ауылға барса қалаға қашан барамыз дейді. Солай негізі сөйтіп өтеміз енді. А кішкентайлар, ол кішкентай ғой. Қызым енді 3 жаста, 1,5 жаста, оларды қайда апарсаң сонда барып жүре береді ғой. Ата анасы қасында болса болды ғой, иә. Солай, жақсы, өте тамаша. Жалпы балалардың жазын ұйымдастырған кезде, жаз демалысын ұйымдастырған кезде баланста ұстаған өте дұрыс. Ойнайтын уақытта болу керек, іспен айналысатын уақыт болу керек. Әсіресе оқу сабақ кезінде үлгермей, қол жеткізе алмай, істей алмай жүрген нәрселерге көбірек бейімделетін болса, онда балалардың жазғы демалысы жақсы өседі. Жаңа тағы бір жақсы жағы, мені байқағаным, балалардың қараусыз қалмауы. Мысалы жазғы уақытта таңертеңнен бала мектепте, ата ана жұмыста болатын болса, жазда мектеп жоқ, бала жалғыз басты үйде болуы мүмкін. Бірақ ұзаққа, иә, қонағымыз не істейді, өзім үйдемін, балдарды қарап отырмын дейді. Жоқ, ол жағынан енді жолдасым айтады, енді қанша деген үлкен балалар болса да біреу адам керек, тамақтарын бересің. Одан кейін болды қатты бір жаңбыр жауып дауыл көтерілсе, олар үйге кірмей далада қашады ғой, горкалардың астында отырады. Соны үйге уақытына кіргізу керек, тамақтарын бересің, сосын сол жағынан. Ал балаларыңыз сізге қолғабыс істейді ма осы? Өзіңізге. Мына кішкентай балаларыңыз бар, екеуі. Иә. Ол көмектеседі. Мысалы, мен рецепт түсіретін. Рецепт жоқ, салмаймын жұмысқа. Рецепт түсіретін кезде айтам, мен осындай рецепт түсіргім келеді.
Осы қарай тұрасыңдар ма деген сияқты қарайды. Ұлым да қызым да ол жағынан жақсы айтпайды. Немесе мен анда ыңғайын табамда ұйықтайтын уақытта. Әбет уақыт екеуді ұйықтайды ғой кішкентай. Сол кезде түсіріп алам да екеуін. Солай сөйтіп уақытымызды өткіземіз. Бірақ өзіміз айтамыз енді бар ғой демалатын жері. Баравой бар, Баянауыл бар. Сонда жерлерге барсақ міндетті түрде. Өзі Астанада да бар ғой. Бассейнге, жаңа айлендке, сон демалыс орындарына. Иә, ондайларға барамыз міндетті түрде. Жаңағы өздері айтады. Бізді киноға апарыш, осындай киношылықты апар келеміз. Осындай бассейнге барымыз келеді, бассейнге міндетті түрде апарамыз. Цирк болса циркке. Жаңа сөзін далада да ойнайтын жерлер көп қой қазір. Көп жер өздері айтады, осындай жер көрдік, біз барайық деп, біз міндетті түрде апарамыз. Запрет жоқ. Қалай деймін, айттым ғой, еркіндікте өмір сүріп жатыр қазір балалар. Жақсы. Дұрыс, иә. Бір жағынан жаңа Бимариям ханымның әңгімесін тыңдап отырып, ауылға барғандарға өздерімен бірге апарамыз деді. Ал жазғы лагерге жіберуге, қараусыз қалдыруға қорқамыз деп жатыр. Жалпы мындай қорқыныш, мындай сезім көп ата-ананың бойында бар, иә. Жалғыз жіберуге жанымызда болмаса, көз алдымызда жүрмесе, шынымен де уайымдаймыз. Осы бір қорқынышты қалай жеңуге болады, Ержан? Біріншіден баланы қараусыз қалдырма, бұл маңызды дүние. Екінші, жалпы қорқу мен баланы қасына мүлдем жібермеу. Бұл баланың өз-өзімен дамытуға, сабынстайтелін болуға жол бермейді. Сондықтан қорқыныш сезімін жайлап баса тұрып, біз не істейміз? Белгілі бір алдын алу шараларын қолданып, балаларымызды өзімізді, бұл да бір сепарацияның түрі. Ата-анасыз бола алу, ата-анасыз қала алу, бірақ бара жатқан жерге кім, қай жаққа бара жатыр, лагердің жалпы шарттары қандай, міндетті түрде ол жерде бейне бақылау камералары бар ма, баламен қалаған уақытында байланыс құра алам ба, лагерь ұйымдастырушылары кім және күнделікті программалары қандай. Сонымен жақынырақ танысатын болса, сөйтіп лагерь барысында бір үш күнде бір барып көріп келіп, аптасына бір барып көріп келетін болса, онда жайлап-жайлап іштегі бұл қорқыныш сейіледі. Өйткені бардым, бердім, көрдім, а бәрі нормально екен, жақсы, ары қарай бере беруге болады деген сияқты ой пайда болады. Рахмет, түсінікті. Қымбатты көрермен, біз бүгін пайдалы жазғы демалыс тақырыбын қозғап отырмыз. Балаларыңызды қалай демалғанын қалайсыз? Осы тақырыпқа айтар ойыңыз болса, бізге міндетті түрде хабарласыңыздар. Ал бізде қазір шағын үзілістің уақыты, үзілістен соң жазғы демалысты ұйымдастырудың тиімді жолдарын сіздермен бөлісетін боламыз. Я, құрметті көрермендер, біз эфирдеміз, бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қазір келесі қонағымыз Әділбек Бекболат, гаджетсіз демалыс жобасының жетекшісі. Көп балалы әке. Қош келдіңіз, Әділбек мырза, қалыңыз қалай? Қош көрдік. Қайда кетті бұндай идея гаджетсіз демалыс? Балдар, не болды? Гаджетпен отырған кезде демаламыз дейді ғой бізге. Сабақта бітті, бір ойнайыншы, бір тыныштық беріңдерші деп. Сіз гаджетсіз демалдырамыз дейсіз. Менің 4 балам бар өзімде. Үйде жаңағы гаджет мәселесі. Әркім өзімен бір гаджетті уақыт өлтіргісі келеді. Ол дұрыс табиғи нәрсе, ол баланың өйткені бүгінгі таңның заманның талабы сол ғой енді. Заманның талабы сол. Бірақ күнін толығымен гаджетпен өткізу керек та. Белгілі бір кезеңін бала жаңағы басқаша нелермен өткізу керек. Шаралармен өткізген дұрыс деп ойлаймыз. Сол себепті негізі осы жобаны бастадым. Ол жерде негізгі мақсат не болды менде? Маған ең басында келген мәселе мынау болды. Бізде балалардың бойында ұлттық құндылықты сіңіреміз деген бір ұстаным бар ғой енді қазақ ретінде, қоғам ретінде балаларымызға қалай ұлттық құндылықты сіңірсек деген нәрсе бар. Ұлттық құндылық қалай сіңіріледі? Егер ол іштен туып шығатын болса деймін да мысалы. Мысалға бізде мынау күйді қарайтын болсақ, Секен Тұрысбек ағамыздан кейін күйшілер күй шығармайды да ондай. Неге күй шықпай қалды қазаққа? Неге? Өйткені іштей ол туып шығып жатқан нәрсе жоқ та мынау. Менің негізгі алаңым балаларға арналған философия, философияны да зерттеймін да. Мысалға қазір неміс халқын қарасаңыз, мықты философтардың бәрі немістерден шықты ғой. Біраз философ, соңғы кезеңдегі философтар. Қазіргі бүкіл әлемдегі, мысалға Япония техниканы шығаруда маман, бірақ сол техниканы шығаратын станоктарын Германия шығарып береді да. Немістер шығарып береді. Бүкіл әлемдегі кез келген станокты Германия шығарып береді. Бұл қайдан келіп жатыр? Бұл айналып келген кезде жаңағы философияға негіздейміз ғой былай. Оның ар жағындағы өндіру қабілеті, тұтынушы емес, олар өндіруші. Біз қоғам ретінде қалай тұтынушыға айналмаймыз, қалай өндірушіге айналамыз деген сұрақ туындады менде. Менің қыздарым да мысалы мектепке барады, екі қызым, үлкен екі қызым. Идея өте жақсы. Бұл лагерге қалай жалғасты? Жаңағы екі қызым мектептен келеді де, TikTok түсірем. Мектепте TikTok түсіреді екен балалар емес. Сосын TikTok түсіреміз деді. Мен айттым, жақсы, сендер TikTok түсіргендеріңе қарсы емеспін. Түсіріңдер. Бірақ сендер біреудікін қайталамаңдар.
Өздерің бірдеңке ойлап табыңдар. Елдер сендерден қайталасын дедім да. Трендтен қалып қойды ғой ондай осы. Жоқ, тренд сендер ойлап табыңдар. Тренд маңызды ғой. Вот тренд сен шығар деген мәселе ғой жаңағы мәселе. Иә. Айттыңыз сонымен? Сонымен легенда болды, трендті сен шығар. Бұлар жаңағы қалай түсіреміз деп, анау дебилейміз деді, қамажай деді, анау деді, мынау деді, сонымен сөйтіп жасап отыр енді өздерінше бірдеңкелер ұйымдастырып жасап отыр. Сосын кейін менде жаңа ой келді да, мен бұл балалардың жазғы уақытын қалай әрі салт-дәстүрлік ішіндегі құндылықты тұстар бар ғой, мысалы, оларды да беруге болады. Сонымен қатарласып отырып, балалардың жаңағы өндірушілік қабілетін қалай дамытсам деген ой келді. Сосын кейін жаңағы өзіміздің ұлттық недегі ертегілер, сосын кейін жаңылтпаштар, қара есептер бар мысалға біздегі. Қазақтың қара есептері, Абайдың өлеңдері, Шәкәрімнің өлеңдері бар. Түбінде астары ар жағында маңызды, терең мағынаға жататын. Осы нәрсені балаларға жеңілдетіп бере отырып, балалардың ойлану қабілетін дамыту керек та. Бала егер терең ойланып, арғы түсін, сүтін түсіне алатын болса, бала одан өндіру қабілеті пайда болады. Сол лагерде қалай істейсіз? Иә, жеңілет ұсынып деп жүрсіз. Қалай ұсынып? Қазір енді балалар динамиканы жақсы көреді, бірден қабылдау қасиеттері бөлек. Қалай қызықтырып жатырсыз? Мысалға мынандай методика қабылдаймын. Мен өз балалармен бір айдай жұмыс істедім. Ертегін аламын да, оқып отқан кезінде оларға бірінші не беріп қоямын? Боямақ беріп қоямын да. Жаңағы боямақты беремін де, екі қолмен бояйсың деймін да, мына екі жағын. Бір сурет екі қолмен бояп отыр, оның мелкий моторикасы дамып жатыр. Мен ертегі оқимын деймін да, сен андан бояп отырып мен тыңдайсың. Біткеннен кейін ертегінің төңірегінде пікір алмасамыз деймін да. Қыздарым жаңағын отырып бояп отырады, бояп отырады. Ананы енді анағанда адаптация беру керек, шетінен шығып кетті керек. Назарды, иә. Назардың бәрі анаған кетіп отыр. Мені де тыңдап отыр да бұл жерде. Сөйтіп оны бояп болғаннан кейін, одан кейін ақылдасамыз, отырамыз, сөйлесеміз. Жаңағы ертегінің ішінде мына жерден сен не түсіндің, бұны ары қаратай қалай не істеуге болады. Мысалға мына жерде мына батыр осындай бір шешім қабылдапты, сен бұның шешіміне келісесің бе, жоқ па, мысалға неге келіспейсің деген сияқты нәрселермен ары қаратай дамытамыз ба. Сөйтіп сол жобаны айналдырып келдім де, мен сосын кейін маған сұраныстар келді негізі. Балаларымызды жазғы осы лагерь ұйымдастырмайсыз ба, бірге істетсек не істетеміз. Менде жаңағы ата аналарға арналған сабақтар жүргіздім ғой мен. Именно балалармен жұмыс істедің. Сосын осындай ұсыныстар келгеннен кейін жақсы бір көрейін дедім де, осы лагерьді бастаттым. Бірақ менде анадай таңертеңнен кешке дейін емес, жаңағы сіз айтып отқан сияқты, елең айтқан сияқты, ол жерде жауапкершілік өте маңызды нәрсе де. Бір ата-ана баласын апарып, мен де ата-ана ретінде баламды апарып, кез келген адамға табыстай салмаймын. Сол себепті мен жарты күнмен ғана алдым бастапқы кезеңде. Негізі лагерь сіздер айтып отқан сияқты, жаңағы Бурабайға баратын болса, не болмаса бір таза ауада болатын болса жақсы болар еді да негізіші. Сол себепті мен мынау Самал шағын ауданынан пәтер алдым да, бірінші қабаттан жаңағындай пәтер алдым да. Сол жерде жаңағы Есілдің жағасына да жақын, мына жағында саябақ та бар. Балаларды тек қана үйдің ішіне қамап қою емес, жаңағы белгілі бір уақытын үйдің ішінде сабақтарын орындағаннан кейін саябаққа шығып, балалармен саябақта жұмыс істей алу, арқалтайып өзеннің жағасында жұмыс істей алу, спорттық шараларды далада ұйымдастыру. Спорттық шараларға қатысты бізде мынандай мәселе ғой. Жарты күннің ішінде соның бәрін істеп үлгересіздер ма? Иә, сағатына. Спортта неше күнге созылады бұл лагерь? 15 күнге созылып тұрмыз бұйыртса. 15 күннің ішінде осы егер бастапқы кезеңдер жақсы нәтиже бере бастайтын болса, ондай болса не толық күнге, не 30 күнге созып жаңағындай ары қаратай бағдарламаны жалғастырсақ деген ойымыз бар. Бізде еще лагерьдің ішінде анадай бар, йога бар, балаларға арналған йога деген нәрсе. Бұл жаңадан келіп жатыр ғой Қазақстанда. Жаңа дүние, иә. Бұл жерде балаларға жаңағы бізде тұрыс тыныс алу мәселесі, мынау Америкада балаларда көп жиі аурулар пайда бола бастаған кезінде 1990-шы жылдардың басында мына нәрсені зерттейді де, бұл аурулар қайдан пайда бола бастады? Бұлар анасының ішінде жатқан кезінде балаға берілген екен. Не себепті анасының ішінде жатқанда берілген? Анасының дұрыс тамақтанбағандығынан берілген нәрсе бұл. Енді бұны не істеуіміз керек бұл? Ата анасына отырып қазір дұрыс тамақтануды түсіндіру процесі өте ауыр тиеді дейді да, сосын кейін балаларға кішкентай кезінен бастап дұрыс тамақтануды үйретуіміз керек. Сол кезінде ертеңгі болашақта ол ата ана болғаннан кейін одан туатын бала, дүниеге келетін бала дені сау болып туады деген нәрсені алады да, осыны мектеп бағдарламасына енгізеді дұрыс тамақтану деген нәрсені. Сол сияқты мынау йоганың да жаңағы дұрыс тыныстау, дұрыс отыра білу, денеңді осының бәрі бала кезінен бастап қалыптастырсақ деген ой болды да жаңағы. Оған байланысты да бір жақсы бастама, иә. Енді Әділбек мырза, шынымен де қазір баланың демалысын ұйымдастыру қалтаға салмақ салады. Енді көп балалы отбасылар үшін, екі баласы бар, үш баласы бар аналар үшін менше қиындау болып жатады осы жағы. Сіздің лагерьге қанша бағасы жағынан? Қаншалықты қолжетімді ата аналар үшін қазір лагерь? 30 мың теңге 15 күндігіне. 15 күндігіне. Бұның ішінде жаңағы белгілі бір уақыт тамақ болады. Тамақ бересіз. Тамақ деген кезінде не ғой жаңағы анау перекус дейміз ғой. Оны перекусты мына жерде мен шынын айтайын, бір 20-30 бала қабылдаймын деген оймен аштым. Ешқандай бір табыс көзіп отқан жоқпын бұл жерде. Менің мақсатым осы нәрсені дұрыс жүргізе аламыз ба, жүйелі жүргізе алатын болсақ осы Қазақстанда тараса деген ойда. Перекустардың бәрін анандай нәрселер қойып отырмын да, жаңағы айран, сүт,
құрт, ірімшек деген сияқты қазақи тағамдар. И бұны балаларға тек қана жегізіп қана қоймай, осыны ары қарай таныстырсақ деген сияқты. Мынау құрт мысалға. Құрт неден жасайды білесіңдер ме? Кім біледі? Давай балаларды ойнайық арамызда. Жаңағы жарыс ретінде қойып мысалға, я құрттың құрамында нелер болады? Құрттан басқа тағы да сүттен қандай өнімдер істеуге болады деген сияқты. Балалармен бұны ойынға келтіріп. Тамақты мүмкін ата-аналар өздері салып жүрген ыңғайлырақ болмайды ма? Мысалы шетелде ана ланчбокс деген бар. Өзіне отырып бір үзіліс уақытында, ал бізде ланч дейміз да, сөйтіп бәрі өзім сумкасын пакетін шығарады. Жұмыс кестесі жайлы сұрап кетейікші осы уақытта. Мысалы жаңа 30 мың теңге бір айға, 15 күнге деп айттыңыз. Нешеде басталып, нешеде аяқталады? Таңертеңгі 8-ден 12-ге дейін, түстен кейінгісі 2-ден 6-ға дейін жаңағыдай. 8-ден 12-ге дейін. 4 сағат яғни қамтиды. 4 сағаттың ішінде, 4 сағаттың ішінде. Енді ол жерде жаңағындай біз күнделікті несіне бөліп қойғанбыз, бағдарламалар мысалға белгілі бір ертегі бар. Біз балаға үгіт насихат айтқан кезінде отырғызып қойып ақыл айтқан жақсы көреміз ғой негізі. Бірақ ол ақыл айтқан нәрсені бүкіл адам қабылдай бермейді ғой. Өзімізде мысалға ересек ретінде саған біреу келіп ақыл айтатын болса, сенің ақыл менікінен астырма деген сияқты. Мына жерде ертегіні оқып барып, ертегінің ішіндегі түпкі мәнін баламен бірге талдаймыз да. Сөйлейді ме балалар, соны айта алады ма? Бастапқы кезеңде негізі сөйлемейді балалар. Мен балалармен жұмыс істедім біраз. Балалар басында сөйлемейді, тұйық болады негізі. Отырады, отырады. Бірақ белгілі бір уақыттан кейін ана жанындағы достар ой айта бастаған кезінде мысалға эфирге келгенде де соған мысалға басында қозғалып отырасың айта алмаймын деп. Бір кезде елдің айтып отқан пікіріне қарсы пікір айтқың келіп кетеді, ана жерде өзің ойың бүйтіп қозғалып іштей не туа бастайды ғой. Балада да сондай процесс болады негізі. Балалар бастапқы кезеңде тыныш отырады, бірақ анау пікірлер ортаға тасталып сөйлесе бергеннен кейін қосылып балада өзінің ойын айта бастайды. Демек нәтиже бар. Мәриям ханым, сіз айтыңызшы, мысалы ата-ана ретінде осындай жобаға қалай көз қарасыңыз? Жарты күндік лагерь осыдан үйретіледі дейтін болса. Ақшасы жағынан мен ештеңе айта алмаймын, біз оған келісеміз ғой, бірақ жаңағындай енді естіп жатырмын да, мындай мысалы біздің Қазақстанның өнімдерін осылай көрсететін болса, дамытатын болса, оған қарсылық жоқ қой. Айтып тұрмын, бізді ауылға барғанда соның бәрін көреді балалар. Мысалы менің мамам қымыз жасайды ғой, қымыздан нетеді ғой, піседі ғой, бізді неге салып соның бәрін қайталайды ғой. Негізі үйде де барлығы құртты, мысалы мамам жасаған да менің балаларыма беріп қояды. Олар өздеріне ұнаған фигураларын, формаларын жасап, солай жасап қой. Мына кісінің лагеріне қарап отырсам, біздің ауылдікі мен ауылға барып әсер алады екенсіз. Сол жақ мен менікі бәрі сол моторика, моторикасы да, әңгімесі де. Біз мысалы жаңағы қымызды жасаған кезде пісу керек қой. Енді піскен кезде 1000-2000 деп пісеміз ғой. Сосын біз балаларға бөліп қоямыз, сен осы 250 пісесің, сен 250. Сөйтіп біз енді барған мен жағыз мен балаларым бармайды ғой, ағам балалар бар, әпкем балалар бар, 10 шақты бала барады. Енді соның каждыйына бөліп қойсам мұнан асады, сөйтіп сөйтіп піседі балалар. Сол ғой айтып жатқан. Жаңа қаржы деп айтып қалдық қой, шынымен де көп балалы отбасылар үшін меніңше 30 мың теңге біраз қалтаға салмақ түсіру мүмкін. Жарты айға, жарты айға 15 күнге 4 ақ сағаттық демалыс. Ал қаржысыз да осы демалысты әдемі ұйымдастыруға бола ма? Осы сұрақ қазір Ержан жауабын алып көреді. Иә, бізге сіз камераңызды былай тұр, немесе қалай қойыңыз, былай қоямыз. Былай вертикалды, иә, иә. Бізде байланыста Жүкеш Гүлянда, қолөнер шебері, иә. Гүлянда ханым, саламатсыз ба? Иә, біз қазір бүгін тақыр балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру туралы айтып жатырмыз, иә. Осы өретте балдармен қалай жазды ұйымдастыруға болады, қалай шығынданмай немесе шығынды азайтып балдарды пайдалы нәрсемен шұғылдануға жағдай жасауға болады. Баланың жазғы демалысын өте мұқият түрде орналастыру керек. Оның ішінде қазіргі кезде қыздарға керекті болып жатқан біздің ата кәсібіміз, ата бабамыздан жалғасып келе жатқан қол өнері саласы қазіргі таңда кәдімгідей қайтадан дамып, үлкен бір бизнестің түріне де айналып келе жатыр. Сол себептен де ата-аналар осыны бір өзекті мәселе ретінде үйде өсіріп отырған қыздарына тәрбие ретінде, ата бабасының кәсібі ретінде ертең күні осы қолөнермен де бір үлкен кәсіп жасауға болатынын кішкентайынан көрсетіп үйретіп, оларға өздеріне үлгі бола отыру арқылы. Бұны қалай істейсіз? Сізде бір студия бар ма, мектеп бар ма, или онлайн түрде болады ма? Қайдан үйренеді бұны? Ол қазір интернеттің барлығы өте жақсы дамыған. YouTube каналымыз бар екен тағы да. Иә, YouTube-ты ашып, қайдағы TikTok-ты көріп отырғанша, соның орнына мысалы біздің Алтын қолдың өзінің шығарған қаншама тегін сабақтарымыз бар, пайдалы болсын деп халыққа мысалы. Оны үй жағдайында ата-аналар балдармен істей алады ма?
Видеоны көріп алды. Әрине істей алады. Біздің Қызылордада бір 14 жасты қызымыз осыдан бір жыл бұрын бізден онлайн ақылы сабақты сатып алған. Қазіргі таңда кәдімгі Қызылорданың жұлдызына айналды. Алматыға дейін көрмелерге келіп, мамасына көмектесіп, өзінің мысалы жұмыс уақытынан, сабақ уақытынан тыс уақыттарын пайдалана отырып, тапшикелерді тоқып сатып, кәдімгідей ай сайын 100 мың 140 мың теңге табыс тауып отыр. Ал бұны игеру үшін қанша уақыт керек? Бір апта көлемінде жеткілікті. Ары қарай бір бастап алғаннан кейін дамытып, өзінің қызығушылығына қарай жасап кете берсе, кәдімгі оқып жүріп жай бір екі ең кішкентай, ең кішкентай шәкіртіңіз, студентіңіз қанша жаста? Қанша жастағы балалар бұл іспен айналыса алады? Бізде қазір менің шәкірттерімнің өзі осындай үйірмелерді ашып, балаларды оқытып жатыр. 8-9 жастан бастап, бізде 70 жасқа дейін барлығы. Әр түрлі жастар қамтылған екен. Өте жақсы, өте жақсы, Гүлянда ханым. Көп рахмет бізбен байланысқа шығып бөліскеніңізге. 7-8 жастан бастап балаларды осындай нәрсеге үйретіп, икемделуге жалпы болады екен. Жалпы өзіңіз бұл іспен айналысып жатқаныңызға қанша уақыт болды? Мен өзіме осы, мен Қытайдан келгем. 2010 жылдан бері осы жақта таза қолөнермен айналысып табыс тауып келе жатырмын. Басқа ешқандай кәсіп жоқ. Мысалы, Қытайда жүргенде кішкентай кезімде сол мамамнан көрген. Сізді кішкентай кезіңізде үйрендіңіз ба? Соны көріп жүріп үйреніп, қазір соны кәсіпке айналдырып отырмыз. Егер құпия болмаса, қанша айлық табыс табуға болады бұл салада? Қанша табасыз? Шексіз. Кім қанша қалайды? Мысалы, қазірдің өзінде бізде бір кішкентай үйден басталған кәсіптен қазір 6 дүкен жұмыс жасап отыр Қазақстан бойынша. Жай алтын қолдың өзінен. Егер оны масштаб етіп, қазір жастары интернетке мықты ғой жасайын десе, ай сайын кәдімгідей миллионда, неше 4-5 миллионнан жоғары табыс таба алады. Ал қанша құрал жабдықтар қажет қой, оны сатып алу үшін қанша қаражат керек болады? Ата-аналардың қалтасын салмақ түсірмей ме бұл? Жоқ. Мысалы, 5 мың теңгемен мысалы тауарды сатып алып, егер мамалары қолда 5 мың теңге деген ештеңге емес қой. 5 мың теңгеден тауар алса, ары қарай сол ақшаның өзін егер ата-анасы қолдайтын болса, бала өзі құқықпен жасайтын болса, айналдырып алып кетеді. Тіпті біздің пенсиядағы апаларымыздың өзі сол 5 мың теңгемен бастап, қазіргі таңда ай сайын 200 мыңнан жоғары табыс тауып отыр. Экранда көріп тұр. Жақсы, көп рахмет, байланысқа шыққаныңыз үшін шығармашылық табыс тілеймін. Сәттілік, берекелі болсын, сау болыңыз. Рахмет. Жақсы. Не осындай керемет бастаманы жасап отыр екен Екіленда ханым. Мелкин не моторикада дамытады екен, қол өнері деген күшті нәрсе ғой. Сіз әдемі өткізу. Тик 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 тик. Сумен осы. Қалай енді істеп отырсыз? Осындай YouTube-а, YouTube-а қанша идеялар мысалы, нан тісіге болады, нан тісіге болады, нан тісіге болады. Иә, табыс табуға да болады екен, баланың жақсысын дүниеге үйретуге де болады. 8-9 жас деп отырған, мен қазір екінші қызым 9 жаста ғой. Енді бірден барып, мен сен осымен айналысып айта алмаймыз ғой, бірінші ол бала көру керек. Көріп, сосын қызыққаннан кейін уже айтады ғой, мен де осыны істейін, істеп көрейін деген сияқты. Негізі дүкендерде сатады ғой. Жаңағы готовый бір материалдарға тігіп жасайды ғой, разан сөйтіп жүрген. Иә, иә. Вот сондай біз алғанбыз негізі. Бірақ онда қатты қызыққан жоқ. Ол кезде может әлі кішкентай болма деп ойлаймын енді. Ол үшін усидчивость керек қой, отыру керек. Оны шыдам керек қой. Қазіргі балалар қазіргілер жыбырлақ. Анау басын бастайды, мынаны уже аяқтауға асығып тұрады ғой. Ол сам процесі үлкен ғой енді. Оны бітіргенше дейін олар шыдам керек негізі. Бұл процесте жаңағы айтып отқан нәрсеңіз ой қылса кетен деген ғой. Әр балада мысалға кейбір балалардың характері әртүрлі болады ғой. Менің үлкен қызым жаңағындай мысалға бір нәрсені шыдап отырып не істей алады. Одан кейінгі қызым болса, ол өзіне өзі тұйық мысалға. Одан кейін ұлым бар, ол мүлдем тоқтамайды. Бір орында тоқтатып тұра алмайсың. Бір жерде тамақ ішіп келгеннің өзінде тыныш отпайды да мысалға. Жаңағы қазақтың кейбір ойындары соған алып келе алады да. Жаңағы қолөнер дегеніміз шыдамдылыққа сүйейді. Анау шыдамай отқан адамды соған нәтижесін көрсету керек та. Ол үшін жаңағы қысқа нәтижелі, тез арада бола қоятын бір нәтиже көрсететін нәрселермен жәймендеп жәймендеп бейімдеу керек та анаған отыруға. Біз ауылда өскен кезде өз аяқ киіміз өзіміз тігетінбіз ғой, қол өнері екен ғой мысалы. Енді біліп жатырмыз. Бірақ шын мәнінде мынау қол өнері және ұсақ моторикамен жұмыс істеткізу, ұзақ мерзім айналыстыру бұған балдарды бейімдеу керек. Мысалға спорт бала үшін пайдалы ма? Пайдалы. Бірақ қашан қызығады екен, қашан қалайды екен, қаламайды ма екен деп қарап жүрмейміз ғой. Дене шынықтыру деген міндетті сабақ бар. Сосын ата-ана да күнделікті далаға шығып тұр, күнге шығып тұр, әрекет етіп тұр, талап етеміз. Бұл істерді де солай ата-ана тарапынан балаға қызықтырып, белгілі бір талаптарды қойып, мысалы, бір сағат отыра алмасаң да,
20 минут отыра тұр бастапқыда. Неге? Соны істеген, соған икемделген бала ертен сабақта да 45 минут отыра алатын болады. Мұғалімді үзбей 10-15 минут тыңдай алатын болады. Кітап берген кезде үзбей соны 20 минут оқи алатын болады. Бұл дағдылар жалпы баланың өміріне және жан-жақты дамуына пайдалы қажетті дағдылар. Ал құрметті көрермендер, бізде қазір шағын ғана үзілістің уақыты кеп қалған екен. Үзілістен кейін тақырыпты ары қарай жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыз. Қояр сауалыңыз немесе бөлісер пікіріңіз болатын болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыз. Сіз балаңыздың демалысын қалай ұйымдастырып жатырсыз? Қымбатты көрермен, эфирде айналайын бағдарламасы. Біз бүгінгі тақырыпты балалардың жазғы демалысына арнап отырмыз. Иә, 21-ші ғасыр енді робототехниканың заманы екені белгілі. Қазір кездегі трендтегі салалардың бірі осы да. Мамандарымыздың пікірінше, таяу уақытта адам істейтін жұмыстың тең жартысын роботтар атқаруы мүмкін. Сондықтан ата-аналар балаларын ерте жастан робототехника үйірмелеріне беруге асығып жатады. Ал жазғы демалыста бұл бағыттағы үйірме несімен пайдалы, осы жайлы кеңінен айтып берсін. Студиямызға жаңа қонағымыз келіп қосылды. Бегарыс Ермалат, робототехника мұғалімі, қош келдіңіз. Алдымен мынаған тоқталып кетейікші. Жалпы осы робототехника үйірмесі балаға несімен пайдалы? Жалпы робототехника тереңінен алғанда негізі көбісі ойлайды, ол инструкцияны құрастырып, сонымен ойнап кетеді деп. Негізі олай емес. Әр нәрсе, мысалы, бір сөзді жаттау үшін қолмен жазсаңыз, ол миға сақталады ғой. Сол сияқты бізде қолмен жұмыс жасайды. Қолмен жасағанда уже баланың миы жетілей бастайды. Логикасы. Өйткені әрбір детальдің өзін түстермен айыра біледі. Оның деталін қай жерде орында тұру керегін, оны бірге жинайды. Ол роботтың өзіңіз жинағанның өзі керемет. Оған біз ол только оны жинатқызып қоймаймыз, оған арнайы бағдарлама жасайды. И ол өзінің қалай іс-әрекет жасатқысы келеді, соны жасатады. Солай. Жалпы неше жастан бастап балаларды апаруға болады осында үйірмеге? Негізі біздің оқушылар сарайы, жалпы бізде тек робототехникамен тоқталмаймыз. Біз өзіміз екіге бөлінеді. Ол ортаңғы буын, кіші буын деп. Кіші буын ол 7-ден 12 жасқа дейін. 12-ден 16-ға дейін орта буын кетеді. Ол енді бізде сана креативіне деген жаңадан бізде бөлімше ашылды. Ол жақта бізде только үлкен балалар жұмыс жасайды. Олар бағдарламамен жүргені жасайды. Мысалы бізде дрон бар, білесіздер. Компьютердің программада жазады ма? Роботтың бәрі дайын. Ол қазіргі заманауи жабдықтармен жабдықталған бізде. Астана бойынша бірінші тұр бізде. Сол жерде оза тек программа құрастырып, бағдарлама құрастырып, сол бағдарламамен ары қарай дамыта бастайды. Ал енді кіші буын деген жалпы мынау біздегі Ева-3 қазіргі көп білесіздер, Астана бойынша өзі атақты роботтың бірі болды. Сонымен үйретеміз. Оны мысалы Лео роботты құрастырғызамыз. Оған әртүрлі роботтар инструкция бойынша құрастырады. Одан кейін бағдарлама үйретеміз. Роботты құрастыра білу балаға не береді? Бірінші, баланың логикасын жақсартады. Одан кейін ол ойыншық қылып өзімен бірге алып кете алады ма үйіне? Жоқ, ол ойыншық емес. Ол ол жерде өзінің как жұмыс үстелі болады да, ол сол жерде істейді, ол жерге қойып, әр детальді тиянақты орын-орнына қойып кетеді. Балалар топпен жұмыс істейді ма, немесе жеке-жеке жұмыс істейді ма? Негізі жеке. Бимариям ханым айтады, менің балам робототехника үйірмесіне барды. Топпен жұмыс істеп отырып, ойыншыққа детальға таласып қалды. Сіз бармай қойды деп жатыр. Енді қалай болады ол? Әр балаға бар ма бір робот бізде? Негізі бала әртүрлі болып дамиды. Білесіздер ғой, иә? Бір бала топпен жұмыс істеген жақсы көреді. А бір бала жалғыз өзі істеген. Біз басында балаларды зерттейміз, барлығын. Ол қандай жұмыс жасайды? Егер баланың сана сезімі жоғары болса, өзіне басқа жұмыс береміз. А если топпен жасайтын балалар болса, оны баламен отырғызамыз, айтамыз: "Сендер топпен жұмыс жасайсыңдар, бұл роботты құрастырыңдар, бағдарлама жазыңдар" деп. Оларға уже қызықты болады. Екеу отырады, айтады: "Бұны мынандай істейік, мынандай істейік" деп уже бір-бірімен е арасымен уже не болады да, содан кейін уже ары қарай қызықтай бастайды. Негізі көбінесе ата-аналар апара ма осындай үйірмелерге, әлде балалар өз қызығушылығымен келе ме? Негізі көбінде балалар өз қызығушылығымен келеді. Өйткені жоқ, қазір трендтегі бір өте қажет нелердің бірі. Иә, бізде мысалы жалпы айтқанда бізде оқу орталығында, жалпы бізде момышұлында білесіздер ғой, сол жерде мысалы біз өзіміздің бір топта 20 оқушы болады. Әр топтардан және де бізде резервте 300-400 бала тұрады. Ол қалай дегенде, бізде мысалы алдын ала хабарласып ата-аналар жинаймыз. Егер балалардың кейбіреу ұнамай қалады, кейбіреу басқа жаққа көшіп кетеді, оның орнына уже резервтегі балалар жинаймыз. Бізде уже балалар өте көп,
Жазда қалай? Жазда қызығушылық. Жазда өте тамаша. Иә. Өйткені қазірде бізде Бойтұмар атты балалық лагерь болып жатыр бізде қазір. 3 сезондық. Иә. 3 сезондық лагерь болып жатыр 2 аптаға. Қанша бала бар бір сезонда? Бір сезонда мысалы 5 топ болса, бір топтың өзінде бір 28-30 баладан бар. 150 бала. Иә, 150 бала. Енді қызықтығын қараңыздар. Бізде таңғасына келет, ата-аналар өздерін алып келет оқушылар сарайына. Біз тамағын береміз таңғасын. Одан кейін топ бойынша каждый бір топта 3-4 қарайтын мұғалімдер жүреді. Аламызда 30 баланы мысалы өзің жақсы көретін үйірмесіне апарамыз. Мысалы маған робототехникаға қалаған үйірмесіне келеді. Мысалы маған бір 15-16 бала келеді. Мен өз үйірмеме 1 сағат үйретемін оларға. Сөйтіп алады да барлығын алып кетеді. Ал неге дейін болады? Бізге таңертең сағат 9-да жиналады, кешкі сағат 1-ге түскі 1-ге дейін болады. Жарты күн сізге жарты күн. А енді түстен кейін тағы болады бізде. 30 бала келген кезінде ол жерде бір өзіңіз оларды меңгере аласыз ба мысалға? Бізде бөліп тастайды ғой. Мысалы сағат 10-дан 11-ге дейін 4 кружок болады. 4 үйірме болады. 4 үйірмеде өзің сүйіктісі мысалы мен робототехника бір 12 бала кетсе домбыраға кетеді, бакалға барады. Жоқ, жаңа есептеп отқанымызда қанша адам болып отыр? Бала мысалға 4 үйірмеге 30 адам. Е, бір үйірмеге 30 бала. 30 баланы бір адам ұстап отыру ана жерде. Жоқ, сіз түсінген жоқсыз. Бізде мысалы 3 топта 3-ін бөлек төлтесіз. 3-ке бөлесіз. Робототехниканы 3-ке бөлесіз. Ал енді маңызды сұрақтарды бірін қояйықшы. Бағасы қанша? Бағасы енді қолжетімді бізде. Аналарға, әйелерге бағасы маңызды. Бағасына айтайын. Бізде ең арзан енді 30 мың теңге. Себебі бізде оқушылар сарайының ішінде барлығы бар. 30 мың. Спорт бөлімі бар, бассейн бар. Барлығы бізде бар. А 30 мың ішінде соның бәрі бар. Барлығы 30 мың теңге. Тамағы бар, бәрі бар өзі. 15 күндік 4 сағаттық дүние. Демалып қайтады балалар. Өйткені бізде бірінші сезондағы балалар уже екінші сезонға келіп жатыр. Екінші сезонда енді үшіншіге жазылып жатыр. Уже оларға қызықты. Сондай болып жатыр бізде. Демек балалар тарапынан сұраныс бар, ең бастысы. Сұраныс бар, ең бастысы бар. Ата-аналар тарапынан жақсы. Негізі ата-аналар тарапынан да бар, өйткені көбісі звондайды ата-аналар. Мен баламды сіздерге берейікші робототехникаға, келешекте үлкен анандай инженер болсыншы деп. Иә, сондай келгенде бізде мысалы баласының өзінде ынтасы болады. Ең басты баланы ашу ата-анадан болады. Ол ата-анаға мотивация беру керек. Сізге тек қана қалан балдар келеді ме, ауылдардан да келе алады ма? Мысалы ауылдан да келеді, мысалы бізде Елинкада тұратын балалар келеді. А шектеу жоқ па? Шектеу жоқ бізде. Пропискасына қарап тек қана қала болу керек деген нәрсе жоқ. Жоқ, негізі жеңілдіктер қарастырылған ба? Жеңілдіктер қарастырылған. Бір үйде, бір отбасыда бір бала тегін бізде құжатта келеді. И көп балалы бізде соларға тегін құжаттар. Егер сіз келген кезде құрал кемепсіз, алып келген ойыншықтарыңыз бар, а ойыншық емес дедіңіз ғой. Мен қарасам маған ойыншық сияқты көрінесіздер. Соның қасына өтіп бізге көрсетіңіз, бүгін не істейміз, қандай нәрсе жасайсыз, не жасауға болады соған байланысты. Жалпы мына робототехниканы меңгерген адам, артына өтеріңіз, артына. Иә, меңгерген кісі болашақта қандай бұның пайдасын көре алады, не істей алады, не болады? Енді мен қысқада нұсқа түсіндіріп жіберейін. Енді біздің балалар легос қой, үйде ойнап жүрген. Ол олай емес, мына жерде мысалы өзінің программа жазады, барлық осында болады, миы бар бұның. Көретін көзі бар. Сізге қарапайым тілмен түсіндіре салайын енді. Иә, мен қарапайым адаммын. Роботтың тілімен емес, енді қарапайым. Көзі бар өзінің. Барлық дүниесі бір роботқа жинап қойған. Осында бір комплект қанша тұрады? Бір комплект енді 400-450 мың тұрады негізі. Оо, қымбат екен, иә? Себебі андай болса, мысалға сабақта барын үйрендің, соны үйге барып қайтала істе, қайтадан жасау болатын болса, ыңғайлы болады екен, иә, жалпы. Енді бұл жерде сіздер ойлайсыздар, бұл бір комплектпен қанша робот, зат, товар, аппарат жасауға болады? Бұл жерде бір комплектпен примерно 120 робот құрастырылған. Сен онда бағасына тұрады екен. Робот құрастыру ғой. А енді проектте жұмыстар болады. Проекте жұмыс деген сіздердің енді қарапайым тілмен айтқанда мысалы есік ашу, сондай дүниелердің өзін жасауға болады бұл жерде. Ультразвукодач көзбен көрген мысалы мына біздің көз сияқты растың ара қашықтығын қойып мысалы әртүрлі бағытта жұмыс жасатуға болады. Бұлардың арнайы моторы бар міне. Енді датчик касание дейді. Батарейкамен істейді олар. Бұл батарейкасымен істейді. Міне. Барлық дүние мынаның ішінде. Кәне қысқаша тез арада қандай робот жасай аламыз? Так, ең қарапайым тілде мысалы біз ең бірінші робот ең оңайын алып келген сіздерге дайындап негізі. Бұл арнайы робот және де мен сізге кішігірім программасын, бағдарламасын көрсетіп жіберейін. Бұл робот адамды көргенде адамнан сәлем деседі и артқа бұрылып кетіп и қоштасады. Қарапайым.
сәлем салатын робот жоқ. Сәлем салатын ой енді оған әлі ойым жетпеді. Қазір мен сіздерге тез-тез көрсетіп жіберейін. Бұл жерде негізі көбіне қарайсыздар, балалар қолмен жұмыс істегенде уже ол ойға батады. Әр түрлі ойлар келеді, олардың милары уже логикалар дами бастайды. Чем мысалы спорт болса, мысалы адамның денесін етсе, бұл жерде адамның логикасы дамиды. Және де бұл только бізде робот құрастырмайды, математика, физика барлығына қажетті. Қажетті. Иә, қарапайым тілмен айтқанда біз мысалы қара түзу сызықпен жүргенде робот свет датчикпен жұмыс істеткіземіз. Сол кезде бұл робот дөңгелек аяқ процесі бар ма? Қазір мен барлығын сізге құрастырып беремін, асықпаңыз сіз. Дөңгелегі бар бұның, міне. Міне. Так. Енді бұл жерде барлығы мысалы систем блокқа барлығы бізде тоқ арқылы қосылады мысалы. Бұның барлығын өзіне түсіндіреміз мысалы. Әр өзінің өте жақсы екен. Сіздің үйіңізге келген кезде балалар осындай нәрселерді құрастыру. Мен мысалы түсінбейді екен, мен білмейді екен өзім қасып бұл енді сіздің өзіңіз жасап көрсеңіз, мен примерно бір сағат жасайсыз бұны. Мен арнайы сізге дайындап келдім бұны. Бұл енді бізге кебап жасап кетеді дүниеміз. Жалпы былай қарасам қызық дүние сияқты. Бұның болашақта қандай болашағы бар? Бұны жақсы меңгерген бала бір жақсы бір айтишник бола алады ма? Немесе қоғамға пайдалы дүние жасай алады ма? Болады. Өйткені бұның көрдіңіз бе, бұл жерде самостоятельно өзі үйрене бастайды. Бірдеңе жасап, өздері жасай бастайды. Но бізге ең бастысы ғой. Қарапайым леголарда айдай бір инструкция болады. Мына фигура жаса, мына фигура жаса. Ал сізде онда инструкциялар бар ма? Инструкция бар. Бұл инструкция қарап, бұны да жұмыс жасайды. Компьютерге қосамыз қазір? Компьютермен қосамыз. Или болмаса өзінің ішінде жазуға болады бағдарламаны. Мына өз коробканың ішінде барлығы өзінде тұр бағдарлама. Мен сіздерге түсінікті болсын деп арнайы бағдарлама дайындап келдім. Енді қараңыздар. Бала роботын жасады, міне мысалы, қараңыз. Мына жерде инструкция бойынша робот жасады. Жасап болды. Енді мен айтам. Бағдарламаға көшіңдер дейміз, міне бағдарламасы дайын тұр. Ол енді бұл роботпен мына екеуін қосу үшін через блютезбен болады, или USB кабельмен қосуға болады мысалы. Осылай қосты, бұны жасаған бағдарламамызды біз роботқа жібереміз. Сол робот енді біздің жасап берген баланың өзінің ойынан құрастырылған бағдарламаны құрастырып істеп береді. А бағдарлама жасау қанша уақытта үйренуге болады? Бір айда уже толық үйретіп алды. Жүктелді ме, не болды? Жеткілікті. Дайын тұр программасы. Аха, енді сәлем берсін енді. Енді былай бердік, мысалы кеттік. Міне, қарапайым тілде сіздерге кішігірім. Жоқ, қаканке, кесіңізге, мен танимын, мен танимын. Сіз танимын ба? Енді қараңыз, мынаны бастым мен. Ержанның өзі қызығып кетті ғой. Оппа. 500 мың деген қалай деп қалды. Бұл жерде мен ара қашықты 10 сантиметрден аз істедім. Сіз кішігірім міне қолыңызды көрсетіңіз былай. Жоқ, қол емес, адамды танып тоқтасын да. Жарайды, онда бері жақын тұрыңыз онда сіз. Жабыс тұрайын ба? Сіз кәдімгі ойнап кеттіңіз ғой өзіңіз. Қызық екен. Енді қараңыз, енді қараңыз. Тоқтамады ғой. Тірелді ғой. Гудбай, окей. Бұны енді қазақшаға да аударуға болады негізі. Әрине, қазақша сөйлесін да. Қазақша сөйлетуге болады, бізде енді дайын тұрған немнені қоя салғанбыз. Тамаша. Бекарсында көп рахмет, осындай келіп бізге роботыңызды көрсетіп, жалпы құрметті ата-аналар, көріп тұрғаныңыздай, жазғы демалысты пайдалы өткізудің алуан түрлері бар екен. Сіздер де осыларды ескеріп, міндетті түрде балаларыңыз бос жүрмей, пайдалы дүниелермен айналысуына атсалысыңыздар. Тіпті былай қарап тұрсам, мына үйірмеге барып өзіме жазатын сияқты, мына қызық екен. Келеміз, үйретеміз. Жақсы. Бізде жарнама, ондай болса үзілістен кейін ары қарай тақырып талқылаймыз. Экраннан алыстамаңыз. Бүгінгі күні әрбір ата-ана үшін баласының жазғы демалысын пайдалы әрі тиімді ұйымдастыру басты мәселелердің бірі. Дегенмен де көптеген үйірмелер қалтаға кейде салмақ салып жатады. Біз бүгін қымбатты көрермен сіздерге балалардың осы бір демалысын тиімді ұйымдастырудың түрлі жолдарын ұсынып отырмыз. Жаңа робототехниканы көрсеттік, тағы да баланың жаңа гаджетсіз демалдыруға болатында түрлерін көрсетіп жатырмыз. Себебі қазірде енді балалар телефонға шыны керек тәуелді болып бара жатыр. Сонымен қатар балалардың жазда физикалық түрде де демалу өте маңызды. Біздің қатарымызға тағы бір спикеріміз келіп қосылды. Тұрсынгүл Хамзина, спорттық педагог тәрбиеші. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Ал енді сіздер қалай ұйымдастырып жатсыздар? Не ұсына аласыздар?
жалпы айта кетсем, мен мынау Қажмұқан Мұнайт басып атындағы спортқа дарынды балаларға арналған мектепте педагог тәрбиеші болып істеймін. Енді балалар жыл бойы мектеп спорттағы болғасын жаттығуға екі рет қатысады. Бірақ негізі біздің әкімшіліктің несі бойынша, жобасы бойынша жазда біз балаларды үйіне таратамыз. Енді кететін балалар бар. Бірақ көбісі бір 80% сол жазғы демалыс лагеріне барады. Біздің лагер арғы жалғастыра береді. Жалғастыра береді, иә. Үйіне бір барып береді. Негізі спортпен айналысады. Ең жақсы уақыт жазғы ғой. Иә, бір аптаға барып береді де, осы уже 1-ші маусым аяқталады. 100 бала олимпиада деп аталады. Мынау бізден Астанадан 180 км орналастырған. Жаңа онда да екі рет. А, қаланың сыртында қазір лагер. Қаланың сыртында. Сіздерде режим қандай? Онда режим жаңағы жарты күн деп. Сол жазда енді 8-де тұрғызамыз балаларды. Жазда 8-де тұрғызамыз да, сосын өздерінің өтіріне зарядка дейді ғой, жаңа соған кірісіп, одан кейін жаттығу жасайды. Иә, одан кейін жаңағы тамақтары болады, содан кейін бірінші жаттығу болады. Содан кейін жаңа іс-шаралар өткіземіз балаларды, жаңағы қызықтыру үшін жаңағы табиғатта неше түрлі конкурс ұйымдастырамыз, ойын өткіземіз. Сосын олар жаңағы түскі астарына барады, одан кейін демалады, одан кейін тағы да бір жаттығу болады, екінші жаттығу. Өйткені жаттықтырушылар сонда жұмыс істеп жүреді, әдейі барып сонда балалармен жаңағы. Одан кейін жаңағы кешке қарай балалар тағы да бос уақыт болғанда, біз жаңа педагогтар тағы да балалармен ойын өткізіп, жаңа конкурстар өткізіп, іс-шаралар өткізіп, кешке таман бикеш ұйымдастырамыз. Оған да балалар қатысады. Жалпы күн ұзаққа балалар жаңағы о жақта енді андай интернет байланысы да жоқ, ғаламторда жоқ. Жаңағы мүлдем интернетсіз, енді көл жағасында шығады, анда-санда көл жағасына барсақ болады. Кешке таман кейде ондай шығады. Балалар бәрі көлдің айналасында. Амандық, үйге амандығын айтып тұру үшін, иә, кейде ондай уақыт болады, а негізі былай ол үшін үйде жаңағы көлдің жағасына барамыз. Ол алыстау енді, сосын тауға міну керек ол үшін. Тауға. Ол да шынықтырудың бір әдісі. Бірақ негізі біздің балаларға ұнайды, біздің балалар. Балдар көбінесе қандай спорт түріне қызығады? Біздің балалар күресші, грек-римге өте көп қатысады балалар, дзюдо бөлімінде өте көп балалар бізге қатысады, сосын еркін күрес, тайквондо бізде өте дамыған, коньки, шорт-трек, сосын қыздарға жаңа гимнастика түрі өте ұнайды, көп балалар қатысады, көп жетістіктеріміз бар жаңағы. Енді одан басқа жаңағы тайквондо деп айттым ғой, тайквондода өте көп жетістіктері бар. Жалпы балаларға қызық, жаңағы мен айтайын деп отқам, жаңа мынау бағдарламаның басында мен тыңдап отырдым мұқият. Балалар сіздерге сұхбат берді ғой. Сол кезде балалардың айтқаны, маған ұнағаны, көбісі 70% ма, 80% ба, біз жазғы лагерьде деді, сосын спорт деп айтты. Спорт ол балалардың, иә, спорт ол адамның денсаулығына өте маңызды. Біз оны қазір мынау енді өттік қой жаңағы вирустың заманынан, коронавирус заманынан, содан кейін көп назар аударатын болдық мысалы да. Күзнұр ханым, енді мынау ұйымдастырып жатқан лагерьлеріңіз, иә, қаншалықты қолжетімді, ақылы ма, ақысыз ба? Ақылы, біздің балаларға ақылсыз жаңағы. Ақысыз. Ақысыз біздің балалар бар, жаңағы спорт мектебі балалар, оқитын балалар. А сырттан балалар келе алады ма? Сырттан балалар келе алады, қазір қабылдап жатыр. Бағасы қанша? 2-ші маусым басталады, 5-ші шілдеден бастап бағасы суткасына 5000 ба, 6000 ба, солай шығады примерно. Бір суткасына. Бір сезонда қанша, не уақыт? Қанша күнге барады уже? 12 күнге барады балалар. 12 күнге. 12 күнге 5000 теңге, не ол 6000 теңге ма? 60 сондай. 60000 теңге таза ауада, табиғатта, айдалада спортпен жаттығу. 5 мезгіл тамағы бар одан. 5 мезгіл тамағы бар. Екі рет жаттығу. Оу. Күнде іс шара. Ата-ана ретінде мен қызығып отқаным, мен аз нәрсе дедім. Сонда сіздердің спорт мектебінің балалары өздері енді спортпен шұғылданған, олардың арасында жаңағы не болады ғой, текетірестік анамынан нәрселер болып қалады да, мысалы сырттан келген балалар, сырттан келген балалармен арада ондай нәрселер болып қалмайды ма, мысалы конфликтілер? Жоқ, ондай жоқ бізде. Мен ойымша бөлу керек сияқты. Біз отрядқа бөліп тастаймыз. Жоқ, андай поток-поток бөлу керек. Поток бөлеміз ғой. Это бір отряд спортсмендер, бір отряд қаланың балалары, төбелесіп жүрсе болып қалса, бөлініп болып қалуы мүмкін, сүзбесіп болып қалуы мүмкін, қалай ретисіз? 4 сезон болады, сосын жаңағы біздің балаларды, жаңағы күресші балалар, шорт-трек болсын, коньки болсын, біз оларды басқа отрядқа бөлеміз. А бізге ақылы келген балаларды олар басқа атқа бөліп, вожатый беріп, кәдімгідей жаттықтырушы беріп, сонда шынықтырамыз. Былай қарасам өте ыңғайлы екен. Мысалы Астананың өзінде бір бала шығамен бір жаққа бір жарты күн бір күн демалып қайтайын десең, жоқ дегенде 20-30 елу мың теңге былай кетіп қалады. Елу алпыс мың кетіп қалады келеді. А мына жерде мысалға екі аптаға кәдімгідей 60000 теңгеге 5 мезгіл тамағымен таза ауада демалуға болады. Өте жақсы. Неше жастан бастап қалды? Біздегі балаларды 6-шы класстан кейін қабылдайды. Қазір документтер қабылдап жатыр. Сосын тамыз айында, тамыз айында емтихан болады. Тамыз айында кәдімгі емтихан болады. Балалар спорттық емтихан тапсырады.
сосын жалпы жаман норма ГТО болды ғой бірін. Сол сияқты спортқа байланысты, денсаулығына байланысты сонда. Сосын жаңағы баланың уже бай айтқанда нәтижесі болу керек спортта. Бір разрядты алып болу керек, бір районда ма, қалада ма бір жерде бір жаңа орын алып, өзін көрсетіп, сосын спортқа ынтасы болу керек. Сосын денсаулығы енді мынандай болу керек қой. Ең басты байлық денсаулық. Баланы кішкентай кезінен шынықтырғаны өте пайдасы көп, иә. Айта кету керек, қымбатты көрермендер, қазір біздің спикерлеріміз арасында өзара бір пікір, иә, пікір алмасу болып жатыр. Тәжірибе алмасу болып жатыр, иә, бүгінгі бағдарлама барысында. Әділбек мырза, сұрақ қойып отырсыз қайта-қайта. Мына жерде мен де мынандай сұрақ қойып отырдым. Мысалы, мен ұлым 5 жаста, 5 жастан бастап каратеге бердім. Каратеге берген кезінде мен баламды қандай да бір жерге берсем, соны мұғаліммен тікелей барып сөйлесіп, мұғалімінің сол беріп отқан мамандығын өзі қаншалықты түсінген деген, соның аржақ сөйтін түсіне ма, соны түсінгім келеді де бірінші кезекте. Мысалы, мен каратеде байқаған нәрсем, 3-4 үйірмеге беріп көрдім, каратенің мұғалімдері қатал болам дейді де, қатыгездік жасап қойды көбінесе. Иә, ол бұл тек қана нені емес, маңызды нәрсе де бұл. Мысалға жаңағы адам өзінің беріп отқан ісінің, өзінің жаңағы мамандығының ар жағындағы түпкі сөйтін мағынасын білетін болса, балаға соны бер. Мысалға Қытайдың киноларын көріп отқан кезінде кунг-фуға үйретіп отқан кезінде бір не болып тұрады ғой, сен осының сөйтін түсінбейінше, пока мен саған ана әрекеттерді үйретпеймін деген сияқты нәрсеге келеді ғой. Философиясы бар. Иә, кунг-фудың философиясы деген сияқты. Сол сияқты мына спорттың да, мысалға жаңағы сіз айтып отқан робототехника, мысалға сіз сұрап отырсыз ғой, бұны мен ертең балалар не істейді. Мысалы, кеше ғана Түркияда жер сілкінісі болды, жер апаты мысалға, иә, анау құрылыстарды қайтып көтеру адамдардың мүмкіндігіне қолына келмейтін нәрсе де, бұны роботтардың істейтін нәрсесі де, былайша айтқан кезінде бұның ар жаққы сөйтін түсіну, мысалға сол тұрғыдан сіздер мұғалімдеріңізге мысалға қандай да бір не өткізесіздер ма, мысалға соған байланысты? Мысалға мен бір футболдың нелерін көремін, кейбір мұғалімдердің өздерін дамытып жатады да, әрдайым мұғалімдер дамып отырады. Мысалға бүгінгі балалардың тәрбиесімен, мысалға бұрынғы тәрбие тәсілімен бүгінгі балалар тәрбиелей алмайсың, өйткені екеуінің ортасында жер мен көктей айырмашылық бар. Бүгінгі балалардың тілін түсініп, бұрынғының құндылықтарын алып осыған сіңіре білу, мысалға иә, спорт, мен спортты өте қатты қолдаймын. Мен бала шағаммен күнде апта соңы сайын жаңағы бәріміз неге велосипедке мініп алып саябаққа барамыз, аяқ киімдерді шешкізіп қойып табиғаттың аясында жүгірткізіп қоямыз, мысалға жалаңаш анау үйренсін деймін де, табиғатпен бір бүтін болсын деймін де. Әділбек мырза, өте өзекті мәселені көтеріп отырсыз, бұны та астын сызып айтып кету керек. Жалпы мына балдар мысалға 5-6 жастың кішкентай кезінде түрлі үйірмелерге қызығады, барады, өзін көрсеткісі келеді, бірақ өтпелі кезеңге келген кезде көбісі кәсіби түрде жалғастырмай спорт тастап кетеді, қабілеті бола тұра. Соның негізгі себептерінің біреуі мына тренерлердің, жаттықтырушылардың бала психологиясын дұрыс білмей, баламен тіл табыса алмай, қатал мен, яғни тәртіп, дисциплина мен қатыгездікті, қаталдықты шатастырып, ынтасын қалшыт. Кішкентай кезде бала оған көнеді, бірақ өтпелі кезең кезінде ол мен деген пайда болады, эго пайда болады, сөзге терімай болады, сөз қайтаратын болады, сөйтіп сөзге түсінбеуші пайда болады. Осы тұрғыдан бізді көріп отқан көрермендер ата-ана ретінде бірінші талап етуіміз керек. Мысалы, біздің бала футболдан қатысады, біз түрлі жарыстарға, турнирге барамыз. Анақта ойын барысында жаттықтырушылар балдарға айқайлағанын көрсеңіз, бір соғыстан қалып бара жатқан бір өлім қырғын болып жатқан сияқты. Сондай бір психологиялық қысым мен баланың бір жетістікке жету, өзін еркін сезіну мүмкін емес болып қалады. Ал мына нені айтып кетейікші, жалпы балалардың мүлдем бармаймын, қызықпаймын деген балаға не істеуге болады? Қалай қызықтыруға болады? Ортаға сұрақ. Негізі, қысқа нұсқа жауап бере кетсек, иә. Негізі былайынан ғой, бала бармаймын деп олай айтпау керек. Үйде жоқ, айтпау керек, айтты енді. Үйде ата-ана өзі түсіндіру керек. Түсіндіріп келгенмен мұғаліммен сөйлесу керек. Осындай осындай баламды бергім келеді дейді. Енді арғы жұмыс қызықтыру. Оның барлығы мұғалімге байланысты. Өйткені сіздер жаңа айтып жатсыз, өтпелі кезең деп жатсыздар. Өтпелі кезеңнің өзінде мысалы мұғалім баламен бетпе бет сөйлесе білу керек. Ол бала сияқты ойнай білу керек. Өте жақсы. Тамаша. Жалпы құрметті көрермендер, біздің хабар арнасының айналайын бағдарламасы 7-ден 70-ке дейін әртүрлі жастағы көрермендердің қажетіне пайдалана алатын түрлі лайфхактар, өзекті тақырыптар қолдап көтеріп отырамыз. Бұған бізде мысалы балалардың үй демалысынан бастап, отбасы қарым қатынасқа дейін, қариялардың алды мысалға пенсиядан кейін не істеу керек байланысты түрлі тақырыптар қозғап отырамыз. Сондықтан қоғам үшін пайдалы осындай тақырыптар әрдайым айналайын бағдарламасының күн тәртібінде болады. Иә, біз мәселені көтеріп қана қоймаймыз, шешімінен ұсынысты қоса айтамыз. Иә, қымбат біздің бүгінгі спикерлерімізге алғыс білдіреміз келгендеріңіз үшін. Қымбат көрермен, бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмамдаймыз. Айналайын бағдарламасы қоғамның айнасы эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.